Видео басталмастан бұрын мен сіздерге Әдәу деген канал ұсынғым келіп отыр. Бұл каналда өте қызықты топовый видеолар түсіріледі. Мысалға келтірсек, жақында бұл каналда мега конкурс болған болатын. Осы мега конкурсқа кіріп, қатысып кетейік және де Әдәудің каналына тіркеліп, жанында тұрған колокольчикті шертіп. Және де сіздерге мен Лаум деген каналды ұсынғым келіп отыр. Бұл каналда Brawl Starsқа қатысты өте топовый видеолар түсіріледі. Мысалға келтірсек, Богор сатып алды, сезон бітті, 500 кубок деген секілді өте қызықты видеолар түсіріледі. Осы Лаум деген каналға тіркеліп, жанында тұрған колокольчикті шертіп жіберіңіздер және де видеоларына лайк басып, комментарийға «Әлішерден келдім» деп жазып кетеміз. Ал ендеше біз видеомызға to breathe, but that's alright. Hush. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, мистер Әлішер, мой канал. Достар, бүгінгі видеода мен өте маңызды ақпарат айтайын деп отырмын. Неге десеңіздер, мен 1000 подписчикке жеткенде үлкен мега конкурс ұйымдастыратын боламын. Сондықтан егер де сіз каналға тіркелмесеңіз, каналға тіркеліп, жанында тұрған колокольчикті шертіп жіберіңіз. Сол арқылы сіз менің видеомды әрқашанда бірінші болып көретін боласыз. Ал, достар, енді менің айтайын дегенім осы. Егер де видео ұнаса, лайк басып, коммент қалдырып кетіңіз. Видео аяқталмастан бұрын мен сіздерге Мисс Азиз деген канал ұсынғым келіп отыр. Бұл каналда өте қызықты топовый видеолар түсіріледі. Бұл каналға мен тіркелдім және жанында тұрған колокольчикті шертіп жібердім. Сондықтан сіздер де тіркеліп, жанында тұрған колокольчикті шертіп жіберіңіздер және видеоларына лайк басып, комментарийға «Әлішерден келдім» деп жазып кетейік. Ал ендеше, достар, видео тәмам. Сау саламатта болыңыздар.